Орал қаласындағы жол құрылысы қатаң бақылауға алынды. Өңір басшысының тапсырмасына сәйкес жөндеу жұмыстарын қадағалауға арналған мониторингтік топ мүшелері күн сайын нысандарды тексеруде. Бүгін олар облыс орталығындағы ықшамауданның бірінде құрылысы жүріп жатқан көше жолдарының сапасын бақылады. Матросов көшесіндегі жолды күрделі жөндеу жұмыстары мамыр айының басында басталған. Тұрғындардың бірнеше жылдардан бергі көтеріп жүрген мәселесінің түйіні шешілгенде, жалпы ұзындығы 2500 метрді құрайтын жол жөндеу жұмыстары баяу жүруде. Басты кедергі тиісті қаражаттың әлі күнге дейін бөлінбеуі болып отыр. Бар материалымыз бен соны алған. Қаржы қалып. Қаржы қалған материалдарымыз әлі ақшасы төленген жоқ. Облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы басшылығының мәлімдеуінше бөлінген қаржы жақын күндері аударылмақ. Екінші жұмысшылар ауданындағы Ашқабат көшесінде де күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Құрылыс жұмыстары 99%-ға атқарылған, жақында тапсыру ойда. Бірақ жергілікті тұрғындар жол салушыларға деген өкпелері қара қазандай. Себебі жол бойындағы су ағатын арық құрылысы қарастырылмаған, жолдың ені де талапқа сай болмай шықты. Жол сапасы да көңіл көншітпейді дейді тұрғындар. Тротуар был здесь. Бұрын жаман болсын, жақсы болсын, жаяу жүргінші жолы болды. Үй ауласына көлік кіретін жолда бар еді. Асфальтталмаса да болды ғой. Қазір ол да жоқ. Салынған жолдың сапасына да күмәнмен қараймыз. Техникалық бақылаушылардың бір шешімге келіп, мұқият қадағалауларын қалаймыз. Ал Орал қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі мамандарының айтуынша, құрылыс жұмыстары жоба бойынша атқарылуда көрінеді. Осы Ашқабат көшесінің ұзындығы 640 метр, бөлінген қаражат сомасы 48 миллион теңге, жөнделетін жолдың ені 5 метр және де жолға қосымша жаяу жүргіншілер жолы салынады, былай айтқанда тротуар. Аталған көшенің жобалық сметалық құжаттамаға сәйкес бордюрлары қарастырылмаған, сол себепті аталған көшеге бордюр салынған жоқ. Механова көшесінде де жол салу кестеге сай атқарылуда. Жол құрылысының ұзындығы 2300 метр. Бұл нысанда да 12-ге жуық техника, 25 жұмысшы уақытпен санаспай еңбек етуде. Құрылысшылардың жарысынан көбі жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында еңбек биржасы арқылы екі қолға бір күрек тапқан. Технический надзор басында күнде болып тұрады, күнде тексеріп, бір жұмыстан келе жұмысқа ауысқанда өздерін рұқсатын беріп тұр. Батыс жол лаборатория келіп тұр, бүкіл көшелерден өзінің анализдерін алып, бізде қазір қалған жұмысқа рұқсатын беріп тұр. Енді жалпы былай айтқанда осы жұмыстың бәрі біз өзіміздің фирманың қаржысымен жұмыс істелініп жатыр. Осыңға шейін енді договор бойынша 30% әлі ақша түскен жоқ. Оған қарамастан фирма өзінің сол ақшасын, бүкіл ақшасын жинап, жұртқа жалпы жұмысшыларға зарплаттарын беріп, осы жұмысқа жұмысын жалғастырып жатыр. Мониторингтік топ өкілдері күн сайын бақылап, кеткен кем-кетіктерді сол бойда орындалуын қадағалап жүр. Әр төсемнің тығыздылығы, қалыңдығы бойынша келісім шарт негізінде зертханалық сынақтар өткізіледі. Басты талап әр мердігер мейлінше қысқа мерзімде сапалы аяқтап, тұрғындарға қолайлы жағдай жасауға міндетті. Жолдардың құрылысы кезінде анықталған кемшіліктер бұл Матросова көшесінде жаяу жүргіншілер жолының салынған материалының сапасы сәйкес келмеуі, бүгінгі күнге бұл анықталған ақаулар, кемшіліктер жойылды. Өзіміз барып қарадық. Сонымен қатар жаңағы тротуарлар салған кезде жанындағы паребриктердің құйылуы, дұрыс құйылуын қадағалаймыз. Сол бойынша жаңағы техникалық қадағалау басындағы әрбір объекттің техникалық қадағалау қызметіне ұсыныстар айтылды. Сонымен қатар мына негізгі жолдың астыңғы основаниесін жасау жұмыстары жүріп жатыр. Соны қадағалап, жол сапасы орталығымен бірге материалдардың сапасы қаралып, бүгінгі күнге осындай жұмыс атқарылып жатыр. Облыс орталығындағы 25 көшенің жолын қамтитын 41 жоба биылғы жылы жүзеге асырылуы жоспарланған. Соңғы 4 күнде арнайы құрылған мониторингтік топ құрылыс сапасын жіті бақылауға алуда. Бұл жұмыстар алдағы уақытта да жүйелі түрде жүзеге асатын болады. Лұқпан Елеу, Рүстем Мишанов, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.